бельгия билігі ел астанасы брюссельдегі сауда орталығында жарылыс шасамақ болды деген күдікпен тағы бір адамды тұтқындады адам. дүкен аумағы тұтас қоршауға алынған жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша қазір лаңкестікке қарсы операция өтіп жатыр таңертең ұсталған бірінші күдіктіден бомба табылмаған бельгия премьер министрі шарль мишель шығы отырыс өткізгеннен кейін қаладағы жағдай жеті бақылауда тұр деп мәлімдеді